Әдеп әліппесі. Ұйқы Алла Тағаланың өз құлдарына берген нығметтерінің бірі. Ұйқыны адам өмірінің бір бөлшегі деуге болады. 70 жасаған кісінің шамамен 20 жылы ұйқымен өтеді екен. Нәбә сүресінде сендердің ұйқыларыңды демалыс етіп қойдық деп түсіндіріледі. Бұл бағдарламамызда біз ұйықтау әдебі жайында аз кем сөз қозғамақпыз. Исламдағы ұйықтау әдебі. Бірінші Алла Тағала сансыз шүкір, рахмет, алғыстар болсын. Алла Тағала біздерге егеменді елімізді бергеніне, тыныштық заманымызды бергеніне, қазіргі уақытта Аллаға шүкір, кешке таман аман есен ұйықтап, таңертең аман есен есен сау тұрып жатырмыз. Бұл ұйқы Алла Тағаланың берген үлкен нығметтерінің бірі еді. Қазіргі уақытта мынау бір кісілер қал жағдайларын сұраған кезде ұйқың дұрыс па деп сұрайды екен. Анығында да ұйқысы дұрыс болатын болса, басқа нәрсе де дұрыс болады дейді. Ұйқы қашатын болса, яғни адам баласын бір жері сау емес, немесе бір жағдайлар дұрыс емес жағдайда адам баласын денсаулығы болмаса да ұйқы қашады, жағдайы дұрыс болмаса да уайым болатын болса да сол уақытта да адам баласы уайлап сол нәрсені ұйқыда қашып кетеді. Сол үшін бұл ұйқы Алла Тағаланың берген бір үлкен нығметтерінің бірі еді. Ұйқымыз дұрыс болатын болса, сол үшін Алла Тағалаға шүкірлік етуіміз керек. Жастыққа бас қоюдан бастап, таңда оянғанға дейінгі аралықта мұсылман адам орындайтын біршама әдептер бар. Ұйқыға қатысты сол әдептерге ерекше мән бергеніміз жөн. Ғалымдар бұл тақырыпты ұйықтар алдындағы әзірлік, ұйқыға кету барысы және оянған кездегі әдептер деп бөлген. Ендеше осы мәселелерді жеке-жеке талқылап өтсек. Есіктерді жауып, отты өшіру. Ұйқы бұл Алла субхана ва тааланың бізге берген үлкен нығметі. Нығметі, сол нығметті біз дұрыс пайдалануымыз керек. Ал ол дұрыс пайдалану жолын пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадис шәрифтерінде көрсетті, айтты. Қалай ұйықтау керек, әдептерін, тәртіптерін, өзінің отбасын, мал мүлкін, дүние мүлкін қорғау үшін сол қорғау шараларын Алла тағала пайғамбары саллаллаху алейхи ва саллям ойлап, түнде жататын кезде есіктерді жауып, құлыптап жатыңдар деді. От жанып тұрған болса, шам жанып тұрған болса, сөндіріп, өшіріп, ұйықтаңдар деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистері бар. Алла елшісі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Жатар алдында сыртқы есіктерді жауып, от пен шамды өшіруге бұйырған. Хадис мәтіндерінде, егер ұйықтайтын болсаңдар, шамдарды өшіріп, есіктерді жауып жатыңдар деп айтылады. Оның бәрі біздің қауіпсіздігіміз үшін өзінің үмметіне пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өте қатты мейірім шапағатының бұл белгілері. Ибн Омар разиллаху анху айтады. Жатар алдында отты сөндіріп, сосын жатыңдар дейді. Джабир бин Абдулла разиллаху анхудан риуаят келеді. Есіктерді қымтап жауып, шамдарды өшіріңдер. Отты өшіріңдер деген бұйрыққа келер болсақ, әртүрлі жағдайларымен оттың жалыны өршіп, үйде өрт шығар болса, жайбыраққа дұйқыда жатқан кісі оны сезбеуі мүмкін. Ал от пен шамның түнде жанып тұруы қатер төндірмесе, оны өшірмей қалдырудың еш оқасы жоқ. Кезінде сахабалардың заманында көптеген оқиғалар болған. Тышқан шамды түртіп кетіп, отқа жанып, өрт болған себептер болған. Сол шамды өшірмеген себепті. Сол сияқты адам өзі ұйықтар алдында дайындалып, мұқият барлық нәрсені қарап, нұқсан келмейтіндей қылып, өзінің сосын жату керек. Шариғатымыз сақтық шарасы ретінде ұйықтар алдында сыртқы есікті бір қадағалап қоюды бұйырады. Бұл арқылы отбасымызды, мал мүлкімізді, жаман ниетті адамдардың қиянатынан және лағнеті шайтанның айласынан сақтаймыз. Есіктеріңді жабатын кезде Алланың есімін айтыңдар. Сонда есікті шайтан ашпайды деп айтылады хадистерде. Бұл ұйқы өлімнің кішенесі дейді. Анығында да адам баласы ұйықтап жатқан кезде оның не болатыны белгісіз. Және ұйықтап жатқан кезде ол не істеп жатқанын өзі де білмейді.
Сол үшін, егер де біз ұйықтар алдында жаңа дұғамызбен оқып, Алланы ұлықтап барып, ұйықтайтын болсақ, сол түнде Алла Тағаланың әмірі келіп, жанымыз алынатын болса, иншалла өз-өзімізге кәлимамызға тіл келтіріп, иманымызды айтқан құлдарынан боламыз да. Ұйықтар алдында дәрет алу. Ұйқыға жатар алдында дәрет алу міндетті іс болмағанымен, ғалымдар оны мұстахаб, яғни Алла сүйетін амалдардың қатарына жатқызған. Пайғамбардың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын сахабаларының бірі. Төсегіңе жатар алдында намазға дәрет алғанда етіп, дәрет ал деп бұйырғаны белгілі. Дәретпен жату бұл абзал болып есептеледі. Біріншіден тазалық болатын болса, екіншіден абзал нәрсе болып есептеледі. Онан ұйықтар алдында дәретімізді алып, екі рақат нафил намазымызды оқып, тан намазының уақыты кіргенге дейін бұл тахаджуд уақыты болып есептеледі. Бұл уақыттың қай уақытында болмасын намаз оқитын болсақ, бұл тахаджуд, яғни түнгі намаз болып есептеледі. Жалпы Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям соңғы намаз құфтан намазынан кейін отырмауға, жаңағындай сахабалармен әңгімелеспеуге олардың сұрақтарын қабылдамайды екен де. Өйткені құфтан намазынан кейін барып, тезірек барып, жатып, тынығып, түн ортасында тұрып, Алла Тағалаға ғибадат құлшылыққа өте бір қолайлы уақыттар болып есептеледі. Жатарда дәрет алу ең әуелі ұйқының тыныш болуын қамтамасыз етеді. Дәрет алып таза күйде жастыққа бас қойған кісі көп жағдайда жаман түстер көрмейді. Тахаджуд намазына ниет етіп жату керек. Ләж болса, түнде құптан намазынан кейін құптан оқи салысымен төсекке жату керек. Өйткені ерте тұрған, ұйықтаған адам ерте тұра алады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үнемі ерте тұрып, тахаджуд намазын оқитын. Сосын тахаджуд оқып болған соң, таң намазынан кейін, таң намазына дейін кішкене демалу болатын. Таң намазынан кейін ұйықтау ол мақрух. Ғалымдар қысқы түндерді жақсы көреді екен де. Неге дейтін болса, бұл уақыт адам баласын біріншіден ұйқысыздаған ат, екіншіден түнде тұрып алып ғибадат құлшылық жасауға, Алла Тағаланы ұлықтауға, марапаттауға көптеген уақыттар беріледі. Ал енді бұл түнгі намаз Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва салламға міндет етілген парыз болған намаз болып есептеледі. Ал енді артынан келген үмметтері біздерге бұл сүннәт болып есептеледі. Бұл жақсы намаз, жақсы амал әрекет, жақсы нәрсе болып есептеледі. Жалпы адам баласы ұйықтар алдында біріншіден дәретін алып, жақсылап, одан кейін нәфіл намазын оқып, одан кейін барып жататын болса, нұрдың үстіне нұр болады. Ол енді қыс маусымы. Аш-шита ғанимәтул мүмин. Қыс момынның ғанимәті дейді. Қыстың күндерін жазға салыстырғанда, жаздың күні ұзақ болады да, түні қысқа болады. Қыс мезгілі ол керісінше. Түні ұзақ болып, күндізі қысқа болады. Сондықтан адам 7-8 сағат демалса да, ол ұйқысы қанып, тахаджуд намазына ешқандай кедергісіз тұра алады. Тахаджуд намазына ниет етіп, ибадатқа, құлшылыққа, Құран оқып үйреніп, хадис жаттап, хадистердің фиқ мәселелерді үйреніп, ибадат жайында, құлшылық жайында көптеген ілім алып, ілімдермен айналысып, құлшылықпен айналысатын көп уақыттарды сол біз қыс мезгілінде пайдалана аламыз. Қысты уақытты дұрыс пайдалануымыз керек. Төсектің үстін қағу. Төсекке жатпас бұрын оның үстін бір қағып жіберу. Ұйықтар алдында жасалатын амал әрекеттердің бірінен саналады. Бұхари мен Муслимнің сахих жинақтарында келген деректе, егер қайсы бірің төсегіне жатуды қаласа, оны бір сілкіп жіберсін. Өйткені ол оның үстінде не бар екенін білмейді деп айтқан. Анығында да Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям бұны 14 ғасыр бұрын айтатын болса, ғалымдарымыз бұны жаңа ғана дәлелдеп отыр да. Анығында адам баласы ұйықтаған кезде адам баласының денесінен мына өлі клеткалар түсіп, жаңағыдай жататын төсегіне үшімізге қазіргі уақытта айтқанда біздің простынямызға, покрывалымызға жабысып қалады екен да. Және ол нәрсені біз қанша жусақ та ол кетпейді екен. Тек кене сілккен уақытта ғана ол түсіп қалады екен да. Қарасақ Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва салламның айтқан сөздері қандай ғажап, қандай керемет. Жалпы пайғамбарымыздың қандай бір сөзін, айтылған сөзін орындайтын болсақ, ол арқылы адам баласына өзіне тек кене жақсылық,
нығмет игілік пен әкеледі. Сол секілді бұл да бір пайғамбарымыздың айтқан нәрсесі. Сол үшін ұйықтар алдында жаңа төсенімізді сілкіп тас жіберіп, бірнеше сілкіп одан кейін барып жататын болсақ, өзімізді не бір пәлекеттерден, не бір жаманшылықтардан сақтап қалады екенбіз. Дәл солай, түннің бір уағында төсегінен тұрып, біраздан соң қайта жатуға ниет еткен кісі, оның үстін тағы қайталап қаққаны жөн. Тіпті пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Жатарда төсегінің үстін жіті тексеріп, зиянды жәндіктердің болмауын ерекше қадағалайтын. Оң жақ қырымен жату. Жастыққа алғаш бас қоярда оң қырымен, әрі оң қолды жастанып жату сүннет амалынан саналады. Алла елшісі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Оң жақ қырымен жатып, бетін алақанына қоятыны жайлы деректер бізге көп деп келген. Зәрет алып, соғысын оң аяқпен жатты, пайғамбарын соғысын айтып кетті. Және де пайғамбар солады өлесі өлім, өз жататын кезде, мұбарық қолын жастанып жататын болған. Сол жағына жастанып жататын болса, жүрегін қысып қалады екен де. А жүректі қысып қалу, бұл адам баласын ұйықтаған кезде дұрыс тыныс алмауына, жүрегі дұрыс соқпауына үлкен бір септігі әсер бар екен де. Оң жақ қырымен жатқан адамның жүрегі түн ішінде еркін жұмыс істейтіні белгілі. Әрі бұл жағдайда адамның еркін тыныс алып тынығуына, сергек оянуына септігін тигізетінін қазіргі медицина мойындап отыр. Жастығын, төсек орнын бәрін қағып, жақсылап дұғаларды оқып жату керек. Аллаһумма бисмика амуту ахья деген дұға бар. Ұйқыдан оянған соң Алхамдулиллахи аллази ахьяна баъдама аматана ва илайхин нушур деген дұғаны оқимыз. Бұл да хадисте де келеді. Және де ұйқыдан ояна салысымен Аллаһумма ғфирли деген дұғаны оқитын болсақ, Алла Тағала біздің дұғамыз қабыл етеді. Және пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям ұйықтар алдында Әс-Сәжде сүресі, Мүлік сүресін оқымайынша жатпайтын болған. Яғни Ихлас сүресін, Муавазатайн, Фалақ, Нас сүрелерін оқып, екі қолына дем салып, қолы жеткен жерге дейін денесін сүртіп, Расулла саллаллаһу алейхи ва саллям жататын болған, демалатын болған. Құран аяттарын оқу. Алғашқы мұсылмандар ұйқыға жатар алдында әрдайым Құран оқып, Алланы зікір ететін. Бұл да адамды түн ортасында жаман түс көруден және шайтанның кесірінен сақтайды. Құраннан аятыл күрси, Ихлас, Фалақ, Нас сүрелерін оқып жату шариғи мәтіндерде көрсетілген. Кім деген Фатиха сүресін және де Ихлас сүресін оқып, өзі дем салатын болса, таң атқанға дейін өлімнен басқа еш нәрсе жоламайды. Алла Тағаланың хифазатында, Алланың қорғанында болады. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шерифтерінде келеді. Ихлас сүресін 3 рет оқыңдар, Фалақ сүресін 3 рет оқыңдар, Нас сүресін 3 рет оқыңдар, Субханаллах, Альхамдулиллах, Аллаху акбарды 33 реттен айтыңдар деп, қолдарыңға үрлеп, айтқанда шүкіріп, одан кейін бүкіл денеміз сипап шығатын болсақ, нұр үстіне нұр болады да. Бұнымен қатар бұл амалды және кішкентай сәбилеріміз бар, оларды жатқызған кезде жаңағы сүрелерді оқып, тәшбиғымызды тартып, қолымызға үрлеп, баланың киімінен сыртынан сипап шығатын болсақ, бала ол түнді шошымайды, жақсы ұйықтап, тынық ұйықтап шығады. Ертерек жататын болсақ, осы сағат 3-4-терде тұрып, түнгі тахаж намаздарын орындап, Құранды қасиетті оқып, тілауат ететін болсақ, бір пара кем дегенде оқып, басқа да іліммен айналысып оқып, фиқ ілімдерін, хадис ілімдерін оқып, осы ілімге көп көңіл бөлетін болсақ, қыс мезгілінде өте керемет, ғанимет. Біздер үшін ол көп пайда алып келеді. Іліммен шұғылдануымыз керек. Көп ұйқы ол да адамға зиян. Мұнымен қоса кейбір дұғалар мен зікірлерді айтып жату да дәлелді іс әрекеттерден саналады. Хафса анамыздың айтуынша, пайғамбар оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Ұйықтар алдында кейбір дұғаларды 3 мәрте қайталайтын болған. Сонымен ұйқыға байланысты әдептерді төмендегі жолдармен қорытсақ болады. Ұйықтар алдында сыртқы есікті жауып жату. Жанып тұрған оттың жалынын өшіріп, қауіпсіз ұйқыны қамтамасыз ету. Ұйықтар алдында дәрет алу,
абзал амалдардан. Төсектің үстінде зиянды жәндіктердің болмауын қадағалау. Оң жақ қырымен ұйқыға кетуді дағдыға айналдыру. Ұйықтар алдында Құран аяттарын және кейбір дұғаларды айтып жату.